ата енесімен тұратын кейбір әйел адамдар жалақысын зарплатасын стипендиясын болмасын барлығын ата енесіне беріп қою деген бар статистика бойынша ең көп ажырасу осы қаржыға байланысты екен даже на прокладке у мужа деньги просит көп отбасылардың шығыс пен кірісін мен анализ жасаған кезде тіпті отпасының өмір сүру деңгейін уровень качества жизни дейм баға бере аламын мемлекет жасайды үкімет береді бес бала таптым маған пәтер бер ойбай ертең ананы шешеді немесе туыстарым жиналып ақша береді эффективный бюджет да ол совместный бюджет өйткені mm -hmm. отбасы это про партнерство сәлем <тас> қайырлы күн достар мен сендерді сағынып қалыппын көп болды <соспал> біздің подкастты түсірмегенімізге иә бұл мамский әңгіме подкасты және аналық өмір жайлы ең тамаша ең керемет подкаст және бізге жазылмаған болсаңыздар міндетті түрде жазылыңыздар және де бір айтатын ә, кереметтей жаңалық бізде 10 миллион көрсетілім қошемет фан алексей иә <laughs> <laughs> рахмет рахмет ә, әрқайсыларыңызға ә, шын жүректен рахметімді айтамын бұның барлығы сіздер үшін және бұның барлығы сіздердің арқаларыңызда рахмет сіздерге 10 миллион қаралым деген керемет және бізде сексен мыңнан аса подписчиктеріміз бар ә, сіздер білесіздер біздің мақсат бұл серебряная кнопка сондықтан бізге жазылыңыздар ал бізде бүгін қонақта кереметтей қыз ә, кереметтей эксперт қазір оқи кетейін бірден қаржы маманы консультант экономика ғылымдарының магистрі каспи бта казкоммерцбанк азия кредит банк альфа банк сияқты банктарда 15 жылдық тәжірибесі бар қаржыгер күнекей групп консалтинг компаниясының негізін қалаушысы MBA және алма ю кбту сияқты университеттерде лектор қаржыға қатысты білім беретін бағдарламалардың авторы күнекей нұрлан ой ұзақ оқыдым ғой қалайсың әйгерім жақсы рахмет шақырған иә yeah. жаңа айтып кеткенде, сіздерге 10 миллион подписчик та бұйырсын 10 амин, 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 амин айтқаның келсін негізі біз әйгерім екеуміз екі жылдан аса бір бірімізді танимыз өте мықты маман ы әйгерім осы жолы екеміз жасып, бір бірімізді қонаққа шақырдық иә yeah, әйгерім негізі мен білем, сенің атаң да қаржыгер солай ғой иә yeah, мен негізі өзімнің мамандығымды сол атама қарап атамның баласы енді білесіздер ғой өзі көбінесе немерелер енді атасының апасында қолында өскен немерелер атам сияқты болам, өскенде кім боласың деп сол сияқты мен де атам ә, негізі совхоздың главный бухгалтері болған және де қазақ ссср інің еңбек сіңірген қаржыгері болып келеді сол кішкентайымнан сол атамды главный бухгалтер ретінде көріп қаржыгер ретінде көріп өзім де кішкентайымнан сол сол мамандықты таңдаймын деп таңдаған болатын менде көп айтады ғой осознанный выбор иә yeah. бұл менің осознанный выборым yeah. өзімнің mm -hmm. университет колледж болсын осы ары қарай осы докторантурамның да ыыы ә, зерттеу облысы қаржы болғандықтан бұл менің өзімнің таңдаған сүйікті мамандығым болып келеді ал біздің бүгінгі подкастымыздың партнеры милка компаниясы шәй отыр <laughs> рахмет yeah. енді қазір барлығымыз естіп жатырмыз қаржылық салауат финансовая грамотность ә, сол жайлы бүгін негізі әңгіме қозғаймыз және әйел адамдарға енді бізді көбінесе әйел адамдар көреді ғой аналар қаржылық салауат керек па жалпа жалпы әйел адамдарға жұмыс істеу керек ба, ақша табу керек ба, осы жөнінде сөз қозғаймыз мхм негізі қаржылық сауат деген өзекті мәселе болып келеді өйткені кейбір ә, кез келген жағдай болмасын біз әрбір жерде ақшаны қолданамыз бүгін мысалы осы подкастқа келу үшін таксиге ақша төлеу тіпті наныңды алып отыру ы ә, садикке ақша төлеу күнделікті күн көрісіңде ақшаның рөлі зор ал енді сол ақша инструмент ретінде рөлі зор бола тұра көбіміз оны ә, меңгеруге оны ә, бақылауға ұқсатуға деген ешқандай іс әрекет жасамасамыз бұл енді кішкене опасыздық болып келеді және де қаржылық сауаттың төмен деңгейін көрсетіп отырады біздің қоғам негізі сол қаржылық сауатты сұрағына келетін болсақ ә, көптеген кредитте өмір сүру ұлттық банктың статистикасы бойынша мен жақсы көретін со статистика бір триллионнан аса ақша қаражат кредит просрочкаға кеткен бұл мен бұл сома негізі кредитті алып төлеп жүрген сома емес кредитті алып төлей алмайған төлей yeah. алмай қалған просрочкаға кеткен халықтың бүкіл сол қарызының борышының сомасы бір триллионнан асып кеткен бұл негізі өте жаман көрсеткіш бұның барлығы сол қоғамның қаржылық сауат деңгейінің төмен екенін көрсетіп отыр енді өзінің қанша ақша тауып жатқанын білмеуі қанша ақша ұқсатып отырғанын білмеуі стратегиялық ойлау яғни қаржылық жоспарлау дегенді білмеуі бұның барлығы өте де төмен деңгейдің көрсеткіші ер адам болмасын әйел адам болмасын ал енді біз енді подкастымыз көбінесе әйел адамдар yeah. көргендіктен және де әйел адам үй шаруашылығына көбінесе араласып жүргендіктен ал Ақшаның қаржат қаражат көбінесе үй шаруашылығына да ұстанамыз да бұның қаржылық сауатының деңгейінің зор болуы және оның өзінің қаржылық сауат деңгейін жақсарту әрине әйел адамға да өте міндетті жағдай болып келеді негізі подкаст бүгін да мы сегодня говорим о финансовой грамотности говорим нужна ли финансовая грамотность женщине нужно ли женщине зарабатывать да мы будем говорить на казахском языке в целом но подкручивать на русском языке потому что очень много терминов и кто то может не понять сондықтан қазір біздің қоғамда өзекті мәселе ең бірінші мәселе бұл қаржылық салауат ой қаржылық сауат екіншіден бұл ә, біз патриархальный әлеуметте тұрғаннан кейін общество дейміз ғой иә ә, әйел адамдарда біраз қиындық туғызады иә әйлдамдарға өйткені біздер мысалы үшін күйеуге шығамыз да а можно расслабиться дейміз иә а ә жұмыс болады жаңағы күйеуім бар ғой асырайды деген сияқты ал одан кейін ол немнеге әкеледі yeah? иә мысалы үшін әйел адам босанады жүкті болады босанады балалы болады үйде отырады декретте сөйтіп ә, қайдың кәдімгідей ыыыжүз ә, жүз пайыз, пайыз жаңағы зависимая болып отырады иә yeah? күйеуінен Ө, көрдіңіз бе мысалы үшін осы проблеманы қалай шешеміз ға. бұл әрине өте өзекті проблема болып келеді тіпті жаңа орысша айтып кеткендей даже на прокладке у мужа деньги просят и ә, ата тұратын кейбір әйел адамдар өз жалақысын зарплатасын стипендиясын болмасын барлығын ата әнесіне беріп қою деген бар да өзінің қаржылық қауіпсіздігін қамтамасыз етпеген әйел адам үшін біз енді патриархалдық қоғамда өмір сүргеннен кейін ә, кіріс көзінің көбі ер адамдардың қолында hmm. яғни ер бұйтшік, адам добытчик әйел ә, ә, адам мысалы я тебе принесу мамонта а ты распредели дегендей әйел адам ол өз шаруашылығын ұйымдастырумен айналысады бірақ көбінесе әйел адам өзінің ы ә, күйеуінің қанша ақша тауып жатқаны қандай бизнеспен айналысып жатыр қандай активтері бар міндеттемелері бар ма жоқ па біздің ертеңгі сол төрт баламызды асырауға мүмкіндігіміз бар ма жоқ па деген сұрақ туындамайды көбінесе иә ал ертең енді ол өмір ғой біз білмейміз ғой не болатынын иә yeah. ажырасу ажырасулар бар и потеря yeah, кормильца потеря кормильца деген бар сонда как можно былайша yeah. айтқанда как можно себя обезопасить осындай жағдайлар туындағандықтан кейін оның себебін біліп алу керек біріншіден yeah. сіз отбасы құрардың алдында енді мен осы көрермендерге де өзім кеңесімді беремін тұрмысқа шығардың алдында айналайындар өзіңіздің жақсы көретін жарыңызбен сөйлесіп алуыңыз керек сіз қаржылық сұрақтарды қалай бөлесіздер кім қаржылық директор болады семьяда жарайды генеральный директор кү... күйеуіңіз болса қаржылық директор сіз бола аласыз немесе ә, сіздің күйеуіңіз бола алады сол себепті отбасыда соны біріншіден рөлдерді анықтап алу керек ашық сөйлеу керек біз ертең жалақымызды қаржылық ағымдарымызды бірге ұстаймыз ба бі? әлде бюджетіміз бөлек бора ма біз ата анамен тұрамыз біз сенің бауырың сіңілерің енді қайын аға апа дегендер де болады ғой туыстарыңмен тұрамыз ал оларда біз бюджетті қалай істейміз мен өз жалақыма әрдайым ет алып отырамын ба немесе ол ана күріш гречканы сол сатып ала ма деген коммунальный ақшаны кім кім төлейді бұның барлығы кішкене неудобный сұрақтар көбі енді конфетно букетный период деп жүреді ғой сондаймен мен ә, оны даже сұрап алмайды одан кейін тұрмысқа шыққаннан кейін осы қиыншылықтар туындауы мүмкін тіпті өзім там сол жеке өзімнің шығыстарыма ақша сұра алмай қалғаным немесе мен жұмыс істеуім керек па жоқ па деген сондықтан біріншіден өзіңіздің рөлдеріңізді анықтап алуыңыз керек енді тұрмыс құрмай тұра ал енді сіз егер тұрмыста болсаңыз ол сұрақ көтерілмесе өзіңіз енді семейный совет дейміз ғой күйеуіңізбен жеке отырып немесе ата анаңызбен жеке отырып сол қаржылық сұрақты мәселені басын ашып алу керек бұның біріншісі риск менеджмент деген сөз бар сол жаңағы айтқандай тәуекел иә потеря кормильца ертең сіздің тіпті ата бай бола тұрса да ата енеңіз бай болса, тұ, бол, болса да туыстарыңыз бай болса да сізге ешқандай жүз гарантия бермейді ол бес он жылда сіздің сол активтеріңіз ақша кіріс көздері бар жоқ екеніне бұл дегеніміз кішкене емес иллюзияда инфантильный ә, позицияда жүрген жағдай болып келеді айтады менің ә, папам бәрін жасайды ол кісі бай деп да yeah. біз өзіміз құбылмалы экономикалық зонада тұрамыз сол себепті ертеңімізді толыққанды қандай болатынын білмейміз сол себепті әйел адам біріншіден рөлін анықтап алу керек екіншіден егер сіз рөліңізді анықтап сіздің отбасылық бюджетіңіз бірге болатын болса сіз өзіңіздің жарыңыздың яғни күйеуіңіздің қандай активтері міндеттемелері бар екенін білуіңіз керек егер рөлді бөлгеннен кейін мен мысалы үй шаруашылығымен айналысамын енді бала воспитание даүй хаус менеджмент деп жайтамыз ғой да соның барлығы менің міндетім болса айналайын да сенің қандай активтерің міндеттемелерің бар соны біліп алуым керек деген енді мен консультант ретінде көп адамдарға кеңес беремін неше түрлі жағдайларды көрем ашыр ажырасып жатқан білімді білімсіз де адамдар да болады тіпті топ менеджерлардің ұрысып әйелімен ажырасып алимент төлемейтін жағдайлар да бар бұл енді ужасный жағдай төрт баламен далада қалып yeah. күн көріске ақша таба алмай жатқан әйелдер де бар сол себепті егер әйел адам өзінің күйеуінің қандай активтері міндеттемелер барын білсе бұл біріншіден да және де олардың қандай қаржылық жоспары бар міне төрт балам үзертең өсет, ол мектепке барады. Сен балаң жаныңда 6 жыл жүреді ғой ал соның мектепке баратынын сен августте ғана білесің ба бі, не қыркүйектің алдында мысалы да тамызда оны каспи кредитқа ә, қарызға концтовар алып киім алып ыыы ә, қарызға малшынып отырады мысалы Ау, мен айтамын оны алдын ала қаржылық жоспар жасауға болады ғой олардың ертеңгі білімі олар қандай университетке түседі ертең бірде қандай да бір күтпеген жағдай болса біздің қаржылық қорымыз бар ма жоқ па деген сұрақтар туындау керек да бұл міндетті түрде сол рольді анықтағаннан кейін сол сұрақтарды анықтағаннан кейін әрине сіз өзіңіздің там кіріс пен қалай ұйымдастыру меңгеру сұрақтарында енді өз, өзіңіз күйеуіңіз немесе өзіңіздің арасында бөліп алған жөн болып келеді бұл yeah. енді маңызды осы проблемалардың басын ашып алу үшін осы проблемаларды болдырмау үшін о бастан сөйлескен дұрыс дедің айгерім. Yeah. ал егер осындай жағдай болып қазір мысалы үшін бізді көптеген әйелдер қарап отыр иә үш баласы бар күйеуі күйеуі ажырасуға бара жатқан я болмаса үйде жаңағы қарым қатынастары өте жаман иә күйеулерімен тіпті кейде айтады мен сөйлеспейміз ол келетті тамағын ішеді мен үйде мысалы служанка сияқтымын деген әйелдер көп сонда олар қалай сөз бастап сөйлесу керек бұл енді әрине ы көбінесе маған ыыы кеңеске келген кезде ерлі зайыптылар келген кезде көбінесе проблема психологиялық тұрғыдан да yeah. мен енді қаржыгер маман ретінде енді компетенциям психологияда жоқ бірақ айт, ө, мен айтамын енді бірінші өздеріңіздің қарым қатынастарыңызды yeah. шешіп алыңыз маманға барасыз ба өзіңіз ашық сөйлесесіз ба өйткені қаржылық сұрақтар сіздің араңызда қарым қатынас дұрысталмағанша шешілмейді де бірақ бұл жерде бірнеше этап бар бірінші этапта егер сіз өзіңіз қадам жасап өзіңіздің күйеуіңізбен қаржылық сұрақтарды ашу ашуға мүмкіндігіңіз болмаса ол мысалы сізді қабылдамаса сіздің ақпаратыңызды сіз өз басыңызды ойлауыңыз керек иә yeah. қаржылық қауіпсіздік деген әрбір әйел адамның тұрмыста ма тұрмыста емес пе қаржылық қауіпсіздігі өте маңызды бұл дегеніміз біріншіден қаржылық қоры болуы қаржылық қоры деген сізге мысалы жарайды отбасыңызда ы күйеуіңіз ақша беріп отырса соның бес он пайызын жинап қаржылық қор жинаған дұрыс мен оны қаржылық көрпешка деп өзім айтамын қаржылық қор жинайтын қыздар бар ма негізі да комментарийде жазып көріңіздер қанша пайыз жинайсыздар деп ал енді сол жинаған қорда сұрақ туындайды теңгеде ма долларда ыыы жинаймын ба деген теңгеде біз қысқа мерзімде і жинаймыз яғни ол бір жылдық мерзімде он екі ай ал ұзақ мерзімде біз долларда свободно конвертируемая валюта дейміз доллар еврода жинап қоюымызға бар бұның барлығын сіз енді обменникқе барып ауыстырып жинауыңызға да болады немесе өзіңіз депозит ашып жинауға болады сол біріншіден бұл қаржылық көрпешка қаржылық қор көр. екіншіден сіз өзіңіздің кіріс көзі туындауына әрекет жасауыңыз керек иә yeah. сол мен ыңғида айтамын көбінесе әйелдер айтады менің күйеуімнің қарым қатынасы жақсы ол ертең бай болады менің қайнағам күшті мынау күшті деген сондай бар мен айтамын ол сіз өзіңіздің міндеттемеңізді басқаға ыыы ә, арқасына салуға болмайды сіз өзіңіз жеке тұлға ретінде өзіңіздің қаржылық қауіпсіздігіңіз болады ал ол үшін не істеу керек біріншіден сіз өзіңіз маман ретінде біліміңіз бар ма жоқ па сіздің бүкіл дүние мүлкіңізді тартып алуға болады

бірақ сіздің миыңызды дағдыңызды сіздің тәжірибеңізді тартып алуға мүмкіндік жоқ иә yeah, сол себепті сіз біріншіден өзіңіздің біліміңізге дағдыңызға көз қарап ойластыруыңыз керексіз егер сіз мысалы университетте оқып мысалы там бухгалтер маман ретінде диплом алып бірақ одан тұрмысқа шығып декретте отырып қалсаңыз өйтпейді сіз повышение квалификации деген болады ғой соған барып өзіңіздің біліміңізді қайтадан ыыы ә, есіңізге түсіріп қайтадан маман ретінде помощник қазір енді удаленный профессия деген де өте көп да сол жақтадан да жұмыс істеп іс әрекет жасау керек табыс көзіне деген қадам жасау міндетті түрде болу керек ал егер сізде табыс көзі болса сіз өзіңізді маман ретінде аша өзіңізді дамыта алсаңыз әрине сіздің активіңіз де капиталыңыз да өседі бұл біріншіден сол әйел адамдардың осы біліміне байланысты және қаржылық сауатына байланысты және қаржылық қауіпсіздігіне бірақ тағы да туындайтын сұрақ айтады менің төрт балам бар ол бала ба әлде жұмыс істеймін ба бі, деген yeah. бірақ егер егер ә, сен шынымен де өзіңнің қаржылық қауіпсіздігіңді ойластырсаң мақсат қойып алдыға ұмтылғың келсе уақыт табылады лады менде талай қыздар декретте отырып менде көкшетауда павлодарда семейден декретте отырған удаленный профессия дейді ғой менеджер та да, выписканы обработка жасайды енді мен өзімнің профессияма байланысты жиырма mm мың -hmm. теңге болсын ақша тауып удаленно жұмыс істеп отырған қыз келіншектер көп сол мен маған сон сообщение жазады сенің арқаңда ата енеме билет алып бердім дейді ана ә, димаш құдайбергеннің мен айтамын қарағым ол билетті қоя тұр өзіңе қаржылық қорға ақша жинасаңшы деп бірақ она хотела для себя как бы что то сделать что вот я молодец я там поработала я какой то вот для себя там деньги заработала бұнда енді әрине жақсы сондай әрекет жасау мүмкіндігі негізі бар интернет аман болсын инстаграм аман болсын шынымен әйел адамдар дамуға ақша табуға мүмкіндік өте көп негізі әйгерім осы статистика бойынша ең көп ажырасу осы қаржыға байланысты екен жалпы қаржылық сауат дегеніміз не қаржылық сауат дегеніміз бұл эффективный қаржылық шешімдердің жиынтығы. совокупность эффективных финансовых решений ал енді қаржылық шешім дегеніміз не да жо ал жалпы тілмен айтқанда жалпы тілмен айтқанда ақшаны ы меңгеру дағдыларының жиынтығы аха да способность управлять деньгами өйткені көбінесе ақша бізді меңгереді иә ойбай кредит жабу керек ойбай ана шығынды жабу керек деп сен ақшаның құлысың иә ал сен ақша саған инструмент ретінде беріледі ал қаржылық сауат дегеніміз сен ақшаны инструмент ретінде қолдану дағдысы иә yeah, сол себепті сен егерде қаржы ә, қаржылық сауаттың ашық болса қаржылық сауатың жоғары деңгейде болса сен ақшаны изи меңгере аласың <laughs> <laughs> үшінші тілді қосып жүрдің yeah. да енді ә, қаржылық сауаттың ыыы ә, этаптары бар қалай өту керек біз енді көрермендері ә, тұрмыста да тұрмыста да құрмаған да көрермендер бар шығар көп иә yeah, солар барлығын енді айтып кетейін yeah. қаржылық сауаттың енді і ә, жарайды мен қаржылық сауат деңгейім төмен деп санасам енді не істеймін деген yeah. оның бірнеше қадамдары бар біріншіден сіз өзіңіздің актив пен міндеттемелеріңізге баға беруіңіз керек сіз мысалы ол не де деген сөз иә yeah. актив пен міндеттемелер да. деген не деген сөз актив дегеніміз мысалы yeah. сіздің сотовый телефоныңыз yeah. оның yeah. өзінің ә, нарық құны бар yeah. актив дегеніміз нарық құны бар mm -hmm. және де табыс әкелетін ә, кез келген материалды және материалды емес актив мысалы mm үшін -hmm. да мысалы ә, телефон ол материалды біз оны көзбен көре аламыз иә mm -hmm. оның бағасы бар телефонды мысалы мен сата аламын және телефон табыс көзі ретінде де қарастырылады оны мобилограф болсаң инстаграм сммщик болсаң сен одан ақша таба аласың мына үстел мына кресланың барлығы актив болып келеді оны біз олxта сата аламыз ба сата аламыз нарықтық құны бар сондықтан ә, активтің бірінші кө... ә, сипаттамасы оның нарықтық құны болуы және де оның ә, табыс қандай да бір көзін әкелуі сонымен біз барлық активтерімізді санаймыз иә Сана, сол yeah, so. сіздің uh -huh. үй дүние мүлкіңіз жылжитын жылжымайтын мүлкіңіз сіздің квартираңыз сіздің ы ә, тіпті малыңыз болсын биологический актив деп айтамыз да ә, қандай да бір тағы да активтеріңіз болса құны бар бұның барлығын санау керек сіз өзіңіздің мен сізді түнгі үште оятқан кезде сенің капиталың қанша дегенде менің активтерім осында менің квартирам осындай машинам осындай деп санауға мүмкіндігіңіз болу керек uh -huh. ал ол бізге не береді ал ол бізге не береді дейміз ғой актив бізге санауы біріншіден капиталымыздың бағасын санауға маңызды болып келеді активті санап алғаннан кейін мысалы менің дүние мүлкім да там сотовый телефоным бар макбугым бар дейік студентті қарасақ да yeah. мына алты жүз мың теңге менің активім бар дейді yeah. енді сол студенттің міндеттемелерін санаймыз мысалы міндеттемелер деген күнделікті күнкөріске кеткен ақшасы тамағына ол мысалы общежитиясына төлей ме екен менде көп ассистенттер студент болып істейді олар общежитиясына мысалы жетпіс мың теңге айына төлеп отырады оның күнделікті тамағы бар киім кешегі бар тағы да басқалары бар да сол актив міндеттемелерді біз енді он екіге көбейтеміз қазір күрделеніп кетті бірақ түсіндіру үшін иә иә сол жылдық міндеттемелерінің бағасын санаймыз мысалы үшін төрт жүз мыңға төрт жүз сол алты жүз мың мен минус төрт жүз мың сіздің екі жүз мыңыңыз бұл сіздің капиталыңыз бұның санауы негізге неге маңызды егер де сіздің қандай да бір күрделі жағдай туындаған кезде міндеттемелеріңізді жабуға мүмкіндігіңіз болмаса сіз активіңізді ұқсатып сол міндеттемелерді жабуға мүмкіндігіңіз болу керек яғни там да, форс мажорный ситуация болды маған бес жүз мың теңге қажет сізде алты жүз мыңдық активіңіз бар сіз оны реализация жасап ә, міндеттемеңізді жабуға болады Құхға. бұл капитал деген сол екі жүз теңге сол студенттің бағасы нарықтағы кез келген адам және кез келген отбасының өзінің нарықтық бағасы болады ал минуста болса ше да. керісінше минуста болса бұл деген өте төмен қаржылық сауат деңгейі бұл жерде енді әрине қадам жасау керек оны жоғарғы ы ә, активтерінің санын көбейтуге да кіріс көзіне деген әрекет жасау деген ә, келесі қаржылық жоспар туындайды м сол енді жаңаыы ә, айтып кеткендей қаржылық сауатты ә, көтерудің і қадамдарының бірі сіз капиталыңызды санап алуыңыз керек сіз өзіңіз әлгі плов дайындаудың алдында біз қазанды жуып аламыз ғой мм сол сияқты қаржылық сапарға Шоудың алдында өзіңіздің актив пен пассивтеріңізге да, қарап инвентаризация жасап керек менде қазір не бар не жоқ және де қандай қарыздарым бар деген келесі қадам ол шығыс пен кірістеріңізді есептеу сол күнделікті қанша ақша ы сізде кетеді қанша табыс аласыз көбінесе мен сұрақ қоямын сіздің айлық табысыңыз қанша деген сұрақ бар сонда көбі білмейді әрине ол ә, мемлекеттік қызметте істейтін офиста істейтін қызметкерлер білуі мүмкін өйткені олардың айлық жалақысы түсіп отырады там он үнші там сентябрь августенсда <laughs> ал фрилансер yeah. жеке кәсіпкерлер мастер маникюра там қандай да бір өзімен өзі қызмет істеп жүрген адамдардың көбі біле білмейді mm -hmm. тіпті табыс көзінің қандай екен келет кетеді келет кетеді шығыс пен кірістің есебін жүргізбе бұл деген енді сауатсыздықтың бірінші белгісі болып келеді сондықтан екінші қадам сіз өздеріңіздің кіріс пен шығыстарыңызды есептеулеріңіз керек үшінші қадам ол қыспен шығысты санап қана қойма, оған талдау жүргізу керек яғни сен міне осындай 500 жүз теңге табамын бес теңге шығындаймын енді талдау керек сонда қандай ыыы ә, статьялар да шығыс статьялар неге көп ақша ұстап қойдым бұл қандай ситуацияда возникла да неге мен импульсивный покупка жасаймын продуктыға қайта қайта вольт пен глованы ыыы ә, тапсырыс жібере беремін одан да үйде тамақ жасаған дұрыс шығар деген шешім қабылдау үшін талдау жүргізу керек Үғы. талдау өте өте маңызды болып келеді және де көп отбасылардың шығыс пен кірісін мен анализ жасаған кезде тіпті отбасының өмір сүру деңгейін уровень качеств своей жизни, Дим, соған баға бере Қарап отырсаң, көбінесе фастфуд, жет мысалы да. Иә. Yeah. Одан баласын 3-4 сағатқа торговый центрдағы развлекательныйға 3-4 сағатқа сала берген оның барлығы көрініп тұрады ғой ал сол үш төрт сағаттың орнына екі сағат там ағылшын тілі немесе екі сағат там қаржылық сауат курсына жіберсең де де тіпті әлгі ипподромға барып ә, атта атты ә, мініп кішкене басқа да курстарға бұл дегеніміз сол адамның тіпті ыыы ә, показатель ы ә, качества уровня жизни населения сол қаржысы әлгі киноларда көрсетеді ғой следовательдер мусорларын қарайды ғой yeah. ана ә, не істеп қойған там қылмысты шешу үшін mm -hmm. бізде бізде қаржыгерлер бүкіл шығыс пен кірісін қараған кезде адам не істеп не жеп ішіп қойғанын көруге болады және оған баға беру керек сондықтан талдау бұл үшінші қадам болып келеді және де ә, ең маңызды келесі қадам бұл қаржылық жоспар сіз алдын ала өзіңіздің келесі жылы менде қандай мысалы ә, ә, қандай событие күтіп тұр да не жоспарлап отырмын қай мемлекетке барам, не алам, кімнің қандай туған күні юбилейі немесе балам оқуға түседі немесе оқуды бітіреді деген сияқты барлық өзіңнің өміріңдегі болатын жағдайлардың барлығын алдын ала жоспарлап жасауға болады ал ол қазір мүмкін ба қазір енді өмір слайд шоу сияқты болып барады емес пе барлығы тез тез иә ал ол мүмкін бе негізі бір жылға осылай жоспарлау енді глобально макроэкономикалық тұрғыдан қарағанда әрине қазір біздің жоспарлау мерзімі бұрын он жыл болса қазір тек қана үш жылда жоспарлайды компаниялар потому что қазір қарап отырыңыз құбылмалы ғой бірақ енді жеке тұлғаға келген кезде стратегиялық жоспарлау қабілетін дамыту өте маңызды себебі біз жоспарлы экономикадан көшкеннен кейін біздің ата өзіміз кішкене ә, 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 стратегиялық қабілетіміз ә, деградированы. себебі біз мемлекет жасайды үкімет береді бес бала таптым маған пәтер бер ойба ертең ананы шешеді немесе туыстарым жиналып ақша береді деген еждевенчество yeah, иә mm -hmm. бүгінгі бүгін күнмен ғана ойлау қабілеті дамып қалған это деградация общества в части отсутствия стратегического планирования mm -hmm. сол себепті мен міндетті түрде қаржылық жоспар жасау керек деп әрбір адамға шұқып басынан <laughs> айтып отырамын ладно мир переменчив бірақ жеке микроэкономикаға қарағанда қаржылық жоспар өте маңызды керек сол қабілетті дамытумен ғана өйткені сен ертең балаң міндетті түрде мектепке барады ештеңе оған кедергі жасай алмайды енді құдай сақтасын соғыс болып кетпесе де енді ол деп, мектепке баратын біле тұра сол мектепті платный мектеп платный емес сол курс па курс емес соған ақша жинайсың ғой бұл да қаржылық бар. ал ең басында сен мынаны айттың ы ә, кейбір отбасыларында жаңағы Ө, бір кошелек я болмаса жаңағы екі кошелек иә раздельный кошелек дейміз ғой сондай болып жатады иә қайсы дұрыс негізі дұрыс бұрыс бар ма әлде кімге қалай ыңғайлы солай жүру керек пе жаңағы ә, егер олардың бір ақ кошелектері бар болса қалай жұмыс істеу керек ол нәрсе я болмаса екеудің жеке жеке кошелектері болса ол қалай жұмыс істеу керек өте жақсы сұрақ ы ә, менің көптеген әріптестерім менімен дискуссияға түседі осы үмі. сұраққа себебі біз енді менталитет дейміз ғой yeah. менталитет біз енді қазақимыз қазақи патриархалды отбасылар өте көп м қаншама меің әріптестерім жоқ біз қазір современное общество деп айтпағанымен сен менталитетке қарсы жүре алмайсың сол себепті иә енді өзім ғылыми зерттеу жұмыстарын да жүргізіп отырамын өзім докторским аясында ы ә, байқағаным көбінесе ә, эффективный бюджет ол совместный бюджет өйткені отбасы это про партнерство отбасы ол бір бірін қолдау бір бірімен жұмыс істеу бір мақсатқа жету сол себепті жақсы қаржылық мақсаттарға жету үшін ы общий бюджет керек бірақ менде енді басқа ұлт өкілдері бар өзінің клиенттерім раздельный бюджет жүргіземіз деген және көптеген жастар енді тұрмысқа құрып тұрмыс құрып жатқан жастар айтады мы хотим раздельный бюджет х мен жар айтамын жарайды раздельный бюджет болса енді общий бюджетті понятно да ол роль финансовый директор генеральный директор өзінің қаржылық ж аса солобщий бюджет бюджете қалай да, жұмыс жасаймыз общий бюджетті біріншіден сіз рөліңізді егер анықтап алсаңыз сіз егер қаржыгер қаржылық директор болсаңыз ә, сіздің генеральный директор күйеуіңіз сізге жалақыны әкеліп отырса сіз ай сайын өзіңізге финансовый день деген іыі күн анықтау керек хотя бы там раз два месяца ы ә, жолдасыңызбен отырып сол өзіңіздің қаржылық жоспарларыңызды жазасыз шығыстарыңызды санап аласыз күнделікті шығын, шығысты санаудың қажеті де жоқ қазір бәрі мобильді қосымшаны қолданады ғой оны айына бір рет жүктеп алып сол мобильны қосымшадан қанша ақша кеткенін тіпті санап алуға мүмкіндік бар сол себепті сіз өзіңіздің жолдасыңызбен бір күнді анықтайсыз сол қаржылық күнде сіз бірге жоспарларыңызды сұрайсыз шығыс пен кірістеріңізді санайсыз және де міне онда ыыы ә, сен жалақыны алып келдің осыдан мен екі жүз мыңын ұқсаттым үйдің тамағына анасына манасына осының елу мыңын ал енді қаржылық қорға салып қойық жиырма мыңын ертең біздің енеміздің юбилейі соған салып қойық бес айдан кейін иә сол егер сен алдын ала жинасаң саған намного легче болады да жаңағы айтылған үш этап бойынша жұмыс жасаймыз yeah, енді иә сол үш этап бойынша жұмыс істейсіздер және совместный бюджетте міндетті түрде ерлі зайыптар өздерінің енді хотелкаларын да айту керек потому hmm. что көбінесе маған консультацияға келгенде күйеуі айтады ал мен осы машинамды жаңартайын деген деп әйел айтады қайдағы машина біз екеуіміз турцияға барайық деп едік қойды. деп сондай жағдайлар да туындап қалады сондықтан ыы күйеуіңіздің де өзіңіздің де қандай қаржылық мақсаттарыңыз бар анық сөйлеп ө, айтып жасап алуға болады және де қаржылық жоспар ө, жасаған кезде сіз өз тарапыңыздан да егер мүмкіндік болса ақша тауып күйеуіңізбен бірге ө, сол бір қорға жинап сол мақсатқа жетуге ұмтылу керек ал енді раздельный бюджет деп айтамыз раздельный бюджетте енді менің өзімнің статистикалық аналитика бойынша ы басқа ұлт өкілдері көбінесе ұстанады ол біздің қазақстанда тұратын және де шетелде оқыған жастар көбінесе раздельный бюджет жасайды раздельный бюджетте өзінің жеке шығындарын енді әйел өзі өзінің табысынан ұстанады ы ә, күйеуі өзінің ы табысынан ұстанады бірақ олардың өзінің бір қаржылық жоспары болады бірақ раздельный бюджетте көбінесе айтылмаған ұрыс керіс болып тұруы мүмкін өйткені yeah. айтады ыы мен көп салдым ақша неге мен квартираны жауың керек керекпін егер раздельный болса сен де елу пайызын төле деген сұрақтар туын да туындайды ондай сұрақпен әрине маған енді консультацияға келіп сөйтіп талқыласып мен кей кезде әлгі қазақтың ертегілері қазақтың эпостарын тыңдағанда би отырады ғой ал енді сен мына қойдың басын қалай бөлеміз дегендей деген. иә сондай шешімдер қабылдауға да тура келеді иә бұл да енді қызықты мен мен өзім доторант болғаннанкейін маған өте қызықты зерттеу жағынан психологиялық ө, ой қаржылық поведение дейміз behavioral finance, бұл өзі ғылымда сала бар бүкіл жүзінде оны зерттейді адамның неге импульсивті покупка жасайды неге ақша құмарлығы бар неге мысалы европада көбі қайтадан өзінің ұм, бай, бай екенін көрсеткісі келмейді а орталық азия өкілдері бәрін шашып тастап понты деп айтамыз ғой соған мысалы кредитті кредитке той жасап көрсету үшін ғана жұмыс істейді бұның барлығы финансовое поведение бұның себебі бар ға. және оның түпкілікті өзгертуіне деген і ә, инструменттер де бар бұл ә, бұл енді түпкілікті өзгерту инструменттері енді біріншіден өзінің менталитетінің қандай екен түсіну білу принятие да біздің сол қаржылық ә, деградация бол ә, стратегиялық ойлау қабілетіміз деградациясына ыыы ә, әсер етуінің бірінші қадамдары бұл енді қаржылық сауаттылық деңгейін көтеру панты дегеніміз бұл көбінесе ә, психологиялық проблема Ө, сол себепті психологиялық тұрғыдан ол саған не береді ал тойды кредитке жасадың ол тойды кредитқа жасайды кейін ерлі зайыпты ажырасып ол тойдың кредитін екеуі бөлісіп соттасып жатады енді соны адам түсіну керек қоғам енді біріншіден ол сауаттылықты көтеру егер сіз оның не үшін істеп жатқанын түпкілікті түсінсеңіз ана бір менің қатипаш деген апайым бар соған көрсетейін деген, менің бай екенімді деген болса бұл енді опасыздық иә сол себепті ө, ол сіздің ертеңгі қаржылық жағдайыңа әсер тиеді сол себепті өз өзіңмен сөйлесіп кішкене ойлау керек я для чего это делаю иә yeah. а что uh -huh. мне это даст uh -huh. и как я от этого пострадаю осы сұраққа жауап берсеңіз сіз енді ондай қадам жасамайсыз келешекте ал қаржылық сауатты қалай көтереміз ы жаңа айтып кеткенде, сол қадамдарға іс uh -huh. ә, әрекет жасау керек біріншіден әрине білім алу ең үлкен проблема орталық азия өкілдерінде ә, біз енді жоспарлы экономика кезінде совет үкіметі кезінде ақша табу ақшаны жинау спекуляция деген терминдер болды бұлардың барлығы адамдарды қорқытады ойбай мен бай болсам жаман боламын иә yeah. мен кәсіпке ұмтылсам жаман болам. Yeah. әйел адам бола тұра ойбай предприимчивый болып кетті мына біреу деп yeah. неше түрлі даже мен өзім ыыы алматыға келгенде бәрі ой это найманка она обязательно сейчас про деньги будет говорить деп да мысалы мамандығыма бар сондай стереотиптердің барлығы артқа тартады А білім алу үшін бізде мемлекет тарапынан мектептерде садиктерде университеттердің өзінде қаржылық сауат деген дисциплина жоқ айнұр понимаешь даже енді ғана в университетах профессии финансы факультет экономики финансы нету управления личными финансами дисциплины в университетах профильных бұл мемлекет тарапынан тіпті сен қаржыгер маман болып шығып отырсың сенде управление личными финансы деген дисциплина болмаған бұл дегеніміз түпкілікті қоғамда білімнің болмауы сол себепті сол білім болу үшін егер енді мемлекет беруге мүмкіндігі жоқ ті, жас мемлекет, біз енді жас мемлекетпіз реформамыздың жүзеге асыруына әлі жүз жыл керек сол себепті өзің талпыны білім алу керек қазір интернет ютуб кітап болсын да, қаржылық сауатқа үлкен база жетеді ақпарат жетеді курстар да жетеді енді неше түрлі е? соның барлығын өтіп ақырында ақырындап өзінің қаржылық сауаттын ашуға болады экономика деген не ақша деген неге неге доллар доллар евро евро ақшаны теңгені кім басады ол станокта отырып жай ақша жасап жатқан жоқ да ол макроэкономикаға әсері қандай инфляция деген не неге ипотеканың бағасы сонда? ипотека алу керек па жоқ па кредит алайын ба жоқ па деген сұрақтарға жауабың болмаса сенің қаржылық сауат деңгейің өте төмен бұл деген сонда ақша біздің өмірімізде маңызды рөлін атқарады ал біз ақшаның не екенін білмейміз саған бір ақшаны ұнатамыз да. жақсы көреміз да. бірақ не екенін түсінбейміз yeah, ақшаның құлшылығында жүрміз иә yeah. ұнату жақсы, жақсы көру құмарла, құмар болу бұл ақшаның құлшылығы mm -hmm. ал біз ақшаны инструмент ретінде қарауымыз керек мен мысалы кофточканы алғанда оны кию үшін аламын ғой ол кофточканы іліп қойып ойбай деп құдай санап оған берілмеймін ғой ал бізде сол кішкене роль ыыы өзгеріп кеткен сол себепті қаржылық сауатты деңгейін көтерген кезде сіз ақшаға деген көзқарасыңыз мүлдем өзгереді көбі мысалы кредиттан аттонын ала қашады а кейбіреуі бесінші кредит алып жатады разное поведение разное отношение бес кредиті бар алтыншы кредиті спокойно күліп тұрып алып жатыр <laughs> оны төлей аламын ба төлей алмаймын ба деген сезім жоқ мхм ал біреуі кредит десе қорқып жылап ойбай маған керек жоқ дейді это вот у нас от крайности в крайность ыыы сондай ну поведениялар бар бұл дегеніміз кредитті қалай қабылдау керек кредит деген бұл нарықтық экономиканың инструменті ол бірақ от сияқты от сені жылытады от сені күйдіріп алады үйіңді өртеп жібереді шынымен иә yeah. сол себепті ол кредитті қалай мен қолданам деген ережелері бар егер сіздің айлық табысыңыз мысалы жүз мың теңге болса кредит алып кредиттік айлық төлеміңіз алпыс мың болса бұл кредит сізге қажет емес енді қазір әйгерім мынандай сөздер келеді мысалы үшін іі ә, ал егер ақша жетпесе ә, біреу ауырып жатса не істейміз кредит алмағанда дейді қазір мысалы үшін сонда да. не істейміз да. біреу ауырып жатыр делік тағы мені той делік ол енді дарақылық әрине түсінемін бірақ дегенмен әлі одан бірден құтыла алмаймыз дәл қазір түсінесің ғой сол кезде не істеуіміз енді форс мажорлық ситуацияда әрине кредит көмектеседі жеке тұлғаға да бизнесқа да бұл кредит енді жаман деп айта алмаймын айтып отырмын ғой бұл тек қана инструмент оны сіз қалай қолданасыз сіздің сауатыңызға байланысты олда бөлек да бірақ егер мысалы сіз форс мажорды ситуация болса ауырып қалсаңыз бірдеме болып қалса әрине кредитке жүгінесіз бірақ ол кредитті төлеу міндеттемесі сіздің мойныңызға салынады оны ертең қалай төлем деген ойда болу керек енді біреу ауырып қалғанда бұл енді критическая ситуация ондайда енді ыыы қандай да басқа ақша табу көздерін спонсорство благотворительнствь оны іздеу керек ал егер мысалы той қызымды алып қашып кетті там немесе ұлым бір қызды алып қашып кетті енді той жасау керек сондай бір жаңағы айтқандай дарақылық болды деген туындаса ә, бұндайда мен кредитке ә, тойды кредит қалуға полностью запрет жасаймын барып елу адамға үйінде жаса ондай әкетіп бара жатқан не бар да кредитті алардың алдында өзіңе сұрақ қою керек оны ертең төлей аламын ба жоқ па деген бірақ тағы бір ә, зерттеу категориясы бар үшінші категория адамдардың кредит алатын әдейі кредит алатын адамдар бар 5 бес алты миллион кредит әдейі алады айтады мен орыннан тұрып жұмыс істеу үшін маған mm. осындай себеп керек дейді бізге келсеңші көбінесе <laughs> сол кәсіпкерлер сондай мхм mm жиырма -hmm. миллионнан бизнес кредит алып алады да работают ол бірақ мен айтамын сізге міндетті түрде енді психологқа бару керек потому что бұл болу... иә yeah, ол енді басқа проблема. ә ал әйгерім осы ажырасу проблемасына келейікші мысалы үшін бізде көбінесе әйелдер ажырасады да ыыы табыс көзін Ө, бөлісу бөлісу бар одан кейін активтерді бөлісу бар алимент төлемейді деген сияқты осы жерде қалай өзімізді өзіміз қорғаштаймыз бұл енді ыыы ажырасу мәселесі ішінде дұрыс айтып кеттің статистика бойынша көбінесе қаржы мәселесіне туындайды деп айтады бірақ түпкілікті әрине енді ол қарым қатынасқа байланысты бірақ көбінесе ол немесе там ақшаның жетпеуі одан ұрыс керіс басталуы біреу кредит алуы ы екіншісі ақша таппауы енді ол да. бірінші ол қарым қатынас ол, да. ол да. безусловно иә да. шынымен де бірінші қарым қатынас бірақ дегенмен қарым қатынасы жаңағы нашарлады тағысындағы ажырасып жатыр не істейді қазір не істейді ажырасқан кезде енді бұл заң бойынша сіздің сол отбасыда тапқан дүние мүлкіңіз жартылай бөлінеді а, бірақ енді кебір кейбір ыы ә, хитрые да өзінің бүкіл дүние мамасы мен папасына жазып қояды а одан кейін өзінің кіріс көзін кішірейтіп қояды официальный кіріс көзін алимент төлеу үшін ондай да жағдайлар болып тұр әрине бұ мұнда енді әйел адам сотқа жүгініп заңгермен бірге соттасу ғана қалады Ө, бірақ енді ажырасуға егер сіз сезіп отырсаңыз сіз ажырасуға келе жатыр дегенде сезіп отырсаңыз бұндайда әрине м активтер қандай активтер мысалы күйеуіңізге ә, жазылған жазылмаған ә, сіздің қандай ертең міндеттемелеріңіз бар деген есептесу қаржы қаржыгерден заңгерден кеңес алу керек бұны да өте маңызды енді ыыы мое желание чтобы никто не разводилсяәринеәрини әрине. Ә, бірақ онда ондай жағдай болып қалса енді әйел адам өзінің жеке қаржылық қауіпсіздігін ойластыру керек оның барлығы өзінің жеке табыс көзі ыыі қандай активтерді бөле алады бөле алмайды және де бала шағасымен жеке тұруға сол бала шағасына қанша ақша қажет деген ыыы өзіне есептеу санау жасау керек ал табыс көзін көбейту үшін не істейміз ыыы табыс көзін көбейту біз енді бәрінің ііі ә, өзінің бір арманы бар ғой пассивный доходы деген yeah. сөз да? yeah. иә пассивные активы пассивный доходы мен тыныш қана отырайын маған ақша түсіп отырсын деген иә yeah. ыы бұның әринеь иә yeah. да. mm -hmm. оның енді жету ііі ә, ә, әдістері бар ыы бірақ бұл енді кішкене басқа деңгей м mm -hmm. біріншіден өзінің жалпы қарапайым қаржылық сауатыңды да ашып алып өзіңдіашңды ақшаңды, ақшаңды меңгере бастағаннан кейін барлығына жетіп ұқсата алу мүмкіндігің болғаннан кейін сен капиталыңды өсіру үшін әрекет жасауыңа болады ол енді жеке кәсіпкерлікпен айналысуға болады өзіңнің профессионалдық ыыы ә, бағаңды өсіру мысалы сен профессионал ретінде ә, консультацияны бес мыңға жасасаң ал енді консультацияны жүз мыңға жасау үшін не істеуім керек деген өзіңе карьерный план дейміз ғой сондай жасаймыз егер сіз ә, офиста жұмыс істейтін болсаңыз көбінесе ә, адамдар плывут по течению офиста жұмыс істегенде бес жыл бір орында екі жүз мың теңгеге мәз болып отырады сол екі жүз мың теңгесі бес жыл өзгермейді ал инфляция бізде өсіп жатыр yeah. жыл сайын ғы жыл сайын инфляция өзгеру инфляция дегеніміз ол тауар мен қызметтердің құнының қымбаттауы яғни нанның бағасының қымбаттауы транспорттың бағасының қымбаттауы бұның барлығы инфляция деп атаймыз бұның қымбаттауы сенің жалақыңның өсуіне де әсерін корреляциясы бар инфляция өссе сенің жалақың да өсу керек сол себепті адамдар айтады ғой мен ақша табам, бірақ жетпейді ақша табам жетпейді бұның себебінің барлығы инфляция енді сен офистағы маманың болғандық маман болсаң ы егер де сен 5 жыл мерзімінде жалақың өзгермесе саған карьерный план жасау керек мен қалай басқа жұмысты іздеймін ба қалай жалақымды өзгертемін деген іс әрекет жасау керек сонда біріншіден жеке кәсіпкерлікпен айналысу ойларын қарастыру керек иә өйткені кәсіпте ө, көп ақша табу мүмкіндігі бар мхм маман болсаңыз өзіңіздің дағдыңызды яғни бағаңызды қалай өсіру деген әрекет жасау керек ал егер офисный қызметкер болсаңыз карьерный план жасап тоже жалақыңызды өзгертуге әрекет жасау керек Бұл енді жаңа әйгерім айтыткендей басқалай левел иә иә рахмет әйгерім өте жақсы мен үшін бүгін мен үшін жалпы өте жақсы бір тақырып болды өзім де қазір әйгерімнен консультация алып жатырмын өйткені жаңағы басқа деңгейге жету үшін басқа деңгейге бару үшін ыыы ә, қаржылық сауат керек жалпы қаржылық сауат дегеніміз не деген сұраққа бүгін әйгерім жауап берді және қаржылық сауат өмірімізді қалай өзгертетінін де естідік білеміз жалпы қаржылық сауатты болсақ біздің жаңағы көптеген проблемаларымыз шешіледі бұл жаңағы күйеуімізбен қарым қатынас ата енемізбен қарым қатынас тағысын тағы деген сияқты иә ал оның барлығын о бастан шешіп алу керек және де қандай қосарың бар осыған қаржылық сауатты көтеру үшін бізден айтып кеткен инструменттерді қолдана тұра өзіңіз әрекет жасауыңызға керек ә, және де біліміңізді толықтыру керек қаржылық сауат сіздің ә, келешектегі өміріңізге қазіргі өміріңіздің деңгейінің жақсаруына тікелей әсерін тигізеді сол себепті бұл маңызды мәселені игнорировать етуге болмайды болмайдиәық yeah, yeah. сол тіл, енді тағы да айта кетерім қалталарыңыз әрдайым ақшаға толы болсын құрметті достар бүгінгі біздің тақырыбымыз сіздерге ұнады ма жазыңыздар және бүгін бізде әйгерімнен сыйлық болады ең керемет жазған комментарийге ал комментарийдің тақырыбы сіздердің ең үлкен шығындарыңыз қандай болды және де жай ғана ең үлкен емес мүмкін ең бұл ә, былайша айтқанда керексіз глупый иә шығындарыңыз қандай болды соны комментарийде жазыңыз ал әйгерім өзі таңдап сыйлық сыйлайды қандай сыйлық иә yeah. мен енді үш ыі үздік маға комментарияға маған ұнаған комментарияға финансология курсына доступ беремін oh. бұл финансология қаржылық сауатты көтеруге бағытталған менің эксперттік курсым болып келеді керемет керемет әйгерім ә, осындай тақырыптар керек па астына жазыңыздар осы қаржылық сауат тақырыбында тағы да сөз қозғайық па жазыңыздар ә, комментарийде барлығын күтеміз және бізге жазылыңыздар мамский әңгімеге міндетті түрде жазылыңыздар әйгерім саған келгенің үшін рахмет және бізден сыйлық бар артек компаниясымен коллаборацияда осындай кереметтей блокнот сыйлаймыз рахмет. ашып көруіңе болады сіздер өздеріңіз шығыстарыңызды блокнотта жазып та бастауыңызға болады иә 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 сол себепті Көп айтады ғой ой мен ә, қосымша жүктеуім керекпін эxселді үйренуім керекпін деп ыыы ә, сіз тіпті қағазға жазып салфеткаға немесе осындай керемет салфет, ә, керемет ежедневникқа жазып о жасыл түсті да свет денег о көрдің ба да иә керемет түсте рахмет ыыы еще именной иә ішін ашып көруге болады ақшаның түсі сол себепті очень классно вау классно прям настоящий именной да күшті күшті әйгерім енді барлық армандарыңды тілектеріңді жаңағыдай ыыы білмеймін енді жоспарларыңды осы ежедневникке жаз барлығы орындалсын біз тілекшіміз және тағы да бір сыйлық бұл біздің мамский әңгіме мерші осындай керемет бұл өзіміздің өзіміздің осындай кереметтей имиджевый кереметтей мерштеріміз. рахмет игілігіңе ки иәл Рахмет. қонақ болып ә, шақырғандарыңызға ә, рахмет үлкен. рахмет ал бүгінгі подкастымыздың партнеры милка компаниясы милкамен бірге шай ішіңіздер рахмет сау болыңыздар